Сәлем, достар! Бұл сендер мен дейтін Расыл, достар. Дейтін бүгін Майнкрафт ойнап жатырмын, достар. Және де бүгін, иә, достар, описаниеда көргендеріңіздей, достар, мен бүгін өз қаламды істейтін боламын, достар. Иә, өз қаламды істеймін. Және, достар, сендер дейтін лайк басып, не істеп, комментарий жазып кетіңдер, достар. Онда біз бастаймыз. Так, достар, мен дейтін біріншіден не салғым келіп тұр? Так, біріншіден мен сразу бір магазин салғым келіп тұр. Иә, достар, мен всегда бастасам, бір магазиннен бастаймын, достар. Сондықтан дейтін сразу магазин саламын, достар. Так, бірінші дейтін былай, так, аха, осылай дейтін уже жаймендеп, жаймендеп орналастыра береміз. Бұл магазин дейтін қатты үлкен болмайды, нормальный, кішілеу болады. А то дейтін так, даже дейтін бұл почти мини, не деп айтсам болады, достар, мини, ну, почти, достар, бұл дейтін мини дом сияқты болады енді. Иә, себеп дейтін бұл магазин кішкентайлау болады. Мен қатты үлкен магазин жасамаймын, потому что мен дейтін өзім пока что әлі до конца ойланған жоқпын. Так, ага, так, все, мыналарды былай қойып қоямыз. И все, уже дейтін почти дайындадық сыртқы жағын. Енді дейтін тез тез осы ішкі жағында бәрін істеп тастау керек болады. Сонда дейтін зор қала шығады және де зор магазин болады. Достар, мен пока істеп жатқанша, сендер дейтін лайкты пытырлатып, шытырлатып басып кетіңдер, достар. Сөйтіп барып дейтін подписка жасап кетіңдер, 50 подписчик жеткізейік, достар. Так, мен дейтін все, уже мына жерін істеп біттім. Енді дейтін мына жерді істеу керек. И хопа, достар, міне, қасып тастадық. Енді дейтін, достар, біз қазір бұны істеп тастайтын боламыз. И хопа, достар, міне, а так сиқыр ма, достар, міне, істеп тастадым. Так, енді дейтін міне мына жерлерге уже есікті де қойып тастау керек, себеп дейтін есік керек болады обязательно, достар. Магазинге есіктер керек. Және, достар, әшейін есік емес, магазинге бір мынандай блатнойлау есіктер керек болады, достар. Әне, әдемі көрінеді да, иә. И все, достар, енді дейтін бұларға да бір әйнектерді, мынандай обычный әйнек не істеп тастайық, іліп тастайық. А дейтін енді бұл қала ғой, қала болғандықтан дейтін енді қала емес енді, пока жасап жатыр. Мен дейтін көреміз уже, дейтін жақында көреміз, қандай қала болып шығады. Мен прям әдемі қылып істей аламын ба, әлде істей алмаймын ба, достар? Все, енді мына жерден шықтық. Енді дейтін мынау үстінде былай былай жауып шығып, төрт бұрышты қылып тастайық. Бұны коробка қыламыз, достар. Сөйтіп дейтін уже магазинді бітіргендей боламыз. Бірақ дейтін ішін істейміз, бірақ оның ішін әлі істемейміз, достар. Так, все, уже енді дейтін мына жерді былай тез тез жауып тастау керек. И хопана, достар, все, жауып тастадым. Міне, все нормально көрініп қалды, достар. Иә, әдемі, достар. Так, все, енді дейтін кіресің, магазин болады. Бірақ, достар, бұның ішінде жарық жоқ, дұрыс па? Бірақ дейтін біз бұған пока андай мықты жарықтар қоймаймыз, бұған біз факел қойып қоямыз, болды. Бұл пока басына болады. Сондықтан дейтін, иә, уже нормально болып тұрады, потом өздері болады. Короче, кассаларын істейді. Мына жерлерге пока былай қойып қояйын, достар. Енді, иә, осылай әдемірек болады. Так, бұл магазинден білмеймін не істейтінімді уже дейтін, ішін потом орналастырамын, достар. Видеоға біреулерді шақырамын, вот сол кезде уже дейтін бірге дейтін осының ішін бәрін істейтін боламыз. Кейін тек қана мына магазинде тұрып қалмаймыз, тағы да бірдеңелерді істеу керек болады, достар, бізге. Мысалы, мен қазір магазин істедім, мен дейтін жолдарды істеуге болады. Так, достар, мен дейтін нелерді алдым. Мен дейтін қазір тез мына жаққа кіре алмайсың ғой. Так, достар, сондықтан дейтін мыналарды алып алмадым. Так, енді дейтін бізге мына тротуар ретінде мына блок тұратын болады, достар. Осы тротуар болады, мына жерден былай қарай кетеді, достар, тротуар сияқты былай кетеді. Достар, сиқыр қалайсыздар ма? И хопаля, достар, сіздерге міне фокус, достар. Және, достар, тек қана бұл емес, именно, достар, мына жерде де, ё-моё, көрдіңдер ма, достар? Мен қолым алдым ғой, міне, фокус, фокус, дедім, сразу дейтін өзі тротуар істеліп кетті, достар. Иә, көрдіңдер ма? Все, енді дейтін все, смело мына жерге дейтін жолды істей береміз қазір. Достар, бұдан сиқыр қалайсыздар ма? Сиқыр ма? Қазір, достар, бұдан да сиқыр болады. И фокус, міне, достар, дайын болды. Пока дейтін мынандай бәрі дайын болған жоқ, бірақ дейтін вообще дайын болды, достар. Ну ладно, егер де, достар, видеоны ұнаса, бас, подписка жасап кетіңдер, достар. Келесі бөлімде жақсылап тұрып тағы да үйлер жасаймын. Жарайды дейтін, егер видео бас, подписка жасап кетіңдер. Онда бәріңе қош, сау болыңдар, достар.